Қазақстан-Финляндия ойының басталуына 3 сағат бар. Қазірдің өзінде жанкүйерлер жиналып, ұлттық құрамаға қызу қолдау көрсетуге әзірленіп жатыр. Әріптесім Шерхан Жамбылұлы қазір солардың дәл ортасында жүр. Шерхан, ойын алдындағы көңіл күй қалай? Шерхан, тыңдап тұрыңыз. Мангүл, көңіл күй керемет. Мінекей жанкүйерлер ұрандарын пысықтап, соңғы әзірліктерін дайындап жатыр. Мұнда қазір ғана міне жанкүйерлердің алғашқы легі келді. Қазір бір-екі сағат бойы жанкүйерлер осы дайындықтарын пысықтағаннан кейін стадионға қарай бет алады. Мінекей осылай ұрандап, көк туды желбіретіп, Қазақстанның эмблемасы бар. Қазақстанның эмблемасы бар осындай киімдермен Қазақстанға қолдау көрсетіп жатыр. Өздеріңіз көріп тұрғандай, көшелерінде осындай футбол атмосферасы ендеше жанкүйерлердің бірін тіліне сөзге тартсақ, сіздер қай қаладан келдіңіздер? Біз Тараз қаласынан, осы өзіміздің ұлттық құрамамызда жанкүйер болып Тараз қаласынан келдік. Бүгін енді қандай ойын күтесіздер ұлттық құрамадан? Тек қана жеңіс, тек қана жеңіс. Біз қазір тарихи сәттің куәсі болуын деп тұрмыз. Құдай қаласа Еуро 2024-ке шығуымыз әбден ықтимал. Иә, енді жақсы жарымыз дейді. Келесі жылы мына Еуро 2024-ке жолдама алып Германияға барып жатсақ, сіздер де мына Қазақстан ұлттық құрамасын сонда барып қолдау көрсетуге дайынсыздар ма? Әрине, міндетті түрде. Тек қана біз әр уақытта жанкүйеріміз біздің өзіміздің ұлттық құрамамызға барамыз. Тамаша, көп рахмет. Мінекей атмосфераны көріп тұрсыздар. Атмосфераны өздеріңізде бір сезініп алыңыздар, бір әдемі көңіл күй үшін рахмет, Шерхан.